таза бейсенбі экологиялық акциясы бүгін шымкентте алты жерде ұйымдастырылды үлкен көшелердің жан жаға өзен жағалаулары мен көпшілік жүретін орындары тазаланды бей берекет өскен шөптер орылып құраған бұтақтар мен өзге де күл қоқыстар жойылды тазалық шарасы қабатты үйлердің ауласында да жалғасты мұндағы құраған ағаштар қырқылып жерге түскен күзгі жапырақтар жиналып айнала сыпырылды таза қазақстан акциясының тұрақты түрде өтіп келе жатқаны коммуналдық сала қызметкерлеріне үлкен қолғабыс болуда дейді тазалыққа жауаптылар бүгін шаһардан жалпы отыз тоннадай қоқыс шығарылды таза қазақстан аясындағы ұйымдастырылған акция бізге уже көмек қор, көмек бізге келеді мына қазір жапырақ көп түсіп жатыр күз мезгілі ол кезде уже бізге көмек келсе қайда бізге жеңіл дұрыс біз күнделікті бұл жұмысымыз бірақ сонда да бізге көмек келсе ол уже бізге нұр үстіне, нұр ғой